Есбол, сен олай өзіңше болып Есін ағамен ойнай берме. Бір күні Есін ағамен ойнап жүріп па, қораға кіріп кетесің. Жігіттер, қораға кіріп кетесің дегеннен шығады. Шенеуніктер туралы айтайық. Айтайық, айтайық. Шенеуніктер туралы айтайық. Иә, иә. Айт, не білеміз, айтайық. Мына дейді, негізі дейді. Иә. Мына дейді да, шенеуніктер дейді, үшке бөлінеді екен. Ол пара алатындар. Алатындар. Әлі алып көрмегендер. Көрмегендер. Және де әлі ұсталмағандар. Үшке бөлінеді шенеуніктер. Есет? Не? Сен қай жақтың шенеуніктерін айтып отырсың? Ойлашы, сен Астанада, елорданың қақ ортасында тұрып қай жақтың шенеуніктерін айтамын мен? Конгоның, Конгоның шенеуніктерін айтамын. Конго, Конго. Зәрем ұшып кетті ғой. Мен де ойланбаппын ғой. Есет? Ау. Неге Конго? Залда Конгоның адамы отырмағанша. Залда отырған жағдайда не дейді бізге? Келеді агугу багугу. Дым айта алмайды, иә. Дым айта алмайды. Сол айта алмайды. Бірақ бұл елорда. А? Сақ болу керек. Сөздеріңді өзгерт, Есет жаман. Басқаша қыл, иә. Конгодан кешірім сұраймын. Чили, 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 Чили.